Ассаламу алейкум, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар студияда Азамат Әбілқайыр. Алматыда 14 жасқа дейінгі 360 бала пневмонияға шалдыққан. Бұл туралы онлайн брифинг кезінде қаланың мемлекеттік бас санитарлық дәрігері хабарлады. Жандарбек Бекшин мектептегі кезекші сыныптарда 3-4 сабақтан ғана болатынында жеткізді. Балалар әр 2 сағат сайын бетперделерін ауыстырып отыруы керек. Ал өзге сыныптардың оқушыларын мектепте оқытуға эпидемиологиялық жағдай мұрсат бермей тұр, деді ол. Біздің ойымызша, біз коронавирус инфекцияның көтерілуінің алдында осы вакцинацияны өткізуіміз керек. Неге десеңіз, әрбір ағза екі осындай ауруды көтер алмайды. Бір аурудан кейін екіншісі қосылса, сонда әрине өте-өте қиын болады. Коронавируспен күресте алдыңғы шепте жүрген медициналық қызметкерлерге наурыз шілде айларының аралығында жалпы көлемі 9 миллиард теңгеге жуық үстемақы төленген. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Камалжан Надыров айтты. Бүгінде қаладағы төсек орын саны 5000-нан асады. Қажеттілік болса, олардың саны 7000-ға дейін жеткізіледі, дейді маман. 42 айында қажет болса, жаңа инфекциялық ауруханалар науқастарды қабылдауға дайын болады. Олар арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы базасына 500 төсек орындық жұқпалы аурулар ауруханасы, 300 орындық екінші модульді тест тұрғызылатын госпиталь, сондай-ақ 215 төсек орындық қонақ үйлер базасыларда COVID-19 стационарлары. Осы Алматыдағы провизорлық стационарлардың бірі бүгін коронавирустан емделген соңғы науқасты ауруханадан шығарды. Отан соғысы мүгедектеріне арналған республикалық клиникалық госпиталь карантиндік стационар ретінде қызмет көрсеткен еді. Шетелден оралған ел азаматтары әуежайдан осында жеткізіліп 14 күнге оқшауланды. Ал шілде айында жұқпалы дерт өршіген тұста медициналық мекеме провизорлық стационар ретінде қайта жабдықталып, орташа ауыр жағдайдағы науқастарды емдеуге кірісті. Бүгінгі күнге дейін ауруханадан 193 науқас жазылып шықты. Енді госпиталь 1 қыркүйектен бастап қалыпты қызметіне көшеді. Барлық медицина қызметкерлеріне шын жүрегіммен үлкен рахмет айтамын. Бізді аяққа тұрғызған дәрігерлерге мың алғыс. Отбасымен аман-есен қауышатын сәтке жеткеніме қуанып тұрмын. Шілде тамыз айында біз уже провизорлық стационар болды. Провизорлық стационар біз екінші деңгейде істедік, яғни орташа аурудағы науқастарды, өкпесінен қабыну процестері болғандар науқастарды, соларды емдедік. 193 науқасты емдеп шығардық. Емдеу процестерімен қоса біз сауықтыру жұмыстарын да жүргіздік. 2 миллион 600 мың бала қашықтан оқиды. Яғни оқушылардың 80% онлайн сабаққа дайындалып жатыр. Бұл туралы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбет мәлімдеді. Мектептер 8 интернет платформаның бірін таңдап, сол бойынша сабақ жүргізеді, ал оған қосылуға мүмкіндігі жоқтары телесабақ арқылы білім алады. Биылғы оқу жылының алғашқы 90-ында тағы қандай өзгерістер болады? Бұл туралы тілшімізден білейік. Коронавирус індеті білім беру жүйесін біраз өзгертті. Аз уақыттың ішінде шешім қабылдап, жедел әрекет етуге мәжбүр болдық. Еліміздің бас педагогы Асхат Аймағамбетов 4-90-да түрлі қиындықтың болғанын жасырмады. Ал жаңа оқу жылына барынша дайындалдық, дейді министр. 2 миллион 600 мың бала онлайн білім алса, бастауыштың 530 мың оқушысы кезекші сыныпта оқитын болды. Олардың ата-анасы осындай шешім қабылдаған. Ал эпидемиологиялық ахуалы тұрақты ауылдар шағын жинақталған мектептер дәстүрлі түрде білім береді. Яғни 202 мың бала мектеп партасына отырады. Балалар бір кабинетте ғана оқитын болады. Басқа кабинеттерге әдеттегідей бір кабинеттен басқа кабинеттерге барып оқытуға бүгін біз жол бермейтін болып шештік. Және де әр күн сайын термометрия жүргізіледі, жаңағы жуу, желдету режимі бойынша тиісті шаралар қолданылатын болады, сондықтан осындай шешім қабылданды. Енді дәстүрлі мынау шағын жинақталған мектептерде оқу бойынша да осындай қатаң санитарлық талаптар қойылып отыр. Осы талаптарға сәйкес жұмыс жүру керек. Жаңағы мысалы бір сыныпта әдеттегідей бізде 25-30 бала болатын болса, ол сыныпты біз 15 баладан аспайтын топтарға бөлу керек деген шешім қабылдадық.
Жасы 65-тен асқан қант диабетмен басқа да созылмалы аурулар бар мұғалімдер кезекші сыныптарға сабақ бере алмайды. Сондай-ақ жүкті әйелдерде тек онлайн жұмыс істейді. Министрдің айтуынша, мұғалімдердің денсаулығы басты назарда болады. Алайда мектепте жүріп ауру жұқтырған мұғалімге ешқандай үстемақы қарастырылмаған. Кезекші сыныптарға білім беретін мұғалімдердің басқа сыныптарды онлайн оқытуға құқығы бар. Кезекші сыныпта бала оқитын болса, онда әрине де сол беретін мұғалім ол сол балалармен тек қана жұмыс істейтін болады. Ал мысалы жарты сыныбы кезекші сыныпта болса, жарты сыныбы қашықтан оқыту болса, егер мұғалімнің тиісті жүктемесі болып, тиісті уақыты жетіп онымен жұмыс істеуге мүмкіндігі болса, көбінесе солай болады. Онда әрине де бір мұғалім сол екі жұмысты да бірге жүргізетін болады. Мұғалімдердің жалақысы жұмыс деген сағатына қарай төленеді. Еліміз бойынша 350 мың педагог қашықтан оқыту бойынша арнайы курстан өткен. Телесабақ туралы айтар болсақ, хабар агенттігі бағдарламаларды түсіріп дайындап жатыр. Балапан және ел арна арналары білім беруге күніне 9 сағат эфир бөлген. 500 мыңға жуық оқушыға уақытша пайдалану үшін компьютер беріледі. Олар көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған отбасы балалары. Министрдің айтуынша, қашықтан оқытудың машақатынан құтылу үшін сабақтың басталуын кейінге шегерейік дейтіндер бар. Давайте мы перенесем учебный процесс. Білім беру процесін келесі жылдың қаңтар айына қалдырайық деген мәселе айтылды. Дегенмен қаңтар айында жағдайдың оңалатынына кім кепілдік бере алады? Зерттеушілердің айтуынша, оқу жылдарының арасындағы үзіліс ұзақ болмауы тиіс. Тіпті 3 ай каникулдың өзі ұзақ саналады. Бала дер кезінде білім алуды жалғастыруы керек. Перенос учебного года. Оқу жылын кейінге шегеру туралы айтар болсақ, бұл мәселеге жан жақты қарау керек. Тіпті коронавирусты айтпағанда жыл сайын қаңтар айында жедел респираторлық вирустық инфекцияның өршитінін білеміз. Тұмау және вирустық инфекциямен ауыратындардың 70% 14 жасқа дейінгі балалар болатын. Сонымен оқу жылы уақытында басталады. 1 қыркүйекте кезекші сыныптарда тәрбие сағаттар өтеді. Министр әліппе туралы да айтты. Қазір мемлекеттік стандартқа енгізіліп, әділет органдарына тіркелген. Бағдарлама жасалып жатыр. Бағдарлама Ахмет Байтұрсынов әдістемесі негізінде болады. Ол енгізілгеннен кейін 1 сынып оқушылары 1 және 2 90-да әліппе оқыса, 3 және 4 90-да ана тілін оқиды. Ақсәуле Байменшина, Ернар Нысанбаев, хабар 24. Шығыс Қазақстан облысында мектептердің барлығы қашықтан және шаттық режимде білім беруге әзір. Бұл туралы жаңа форматтағы жаңа оқу жылына дайындық пысықталған тамыз конференциясында мәлім болды. Онлайн түрде өткен жиынға барлық білім беру орындарының өкілдері қатысты. Онда пандемия кезінде білім беру орындарының жұмыс істеу тәртібі жайлы бүгін шүйгесіне дейін айтылды. Биылғы оқу жылы бұрынғыдан өзгерек. Облыстағы 647 мектеп осы бір сындарлы сәтке сақадай дайын. Ауыл аймақтағы 370-тен астам мектеп штаттық жағдайда жұмыс істейді. Ал 270-тен астам білім ошағы қашықтан оқыту әсіне көшпек. Тек бастаушының оқушылары үшін кезекші сыныптар жасақталады. Яғни мұғалым сыныбында 24 бала болатын болса, 12-12 баладан бөлінеді. 12 баламен бір жеке жұмыс жасайды, екінші 12 баламен бір жұмыс жасайды. Ал қалған үйде отырған балалармен қашықтықтан жұмыс жасайды. Балалардың кезекші сыныпта оқытуға орай 44 мың ата-анадан өтініш түсіпті. Ол жерлерде қатаң санитарлық талаптар бекітілген. Дезинфекциялық заттардың болуы, бала денсаулығының қадағалануы шарт. Ал жоғарғы жылдамдықтағы ғаламтор желісімен жабдықтау 1 қыркүйекке дейін толық аяқталмақ. 52 ауылда интернеттің желісі 4 мегабиттен жоғары болатын болады. Оған облыстық бюджеттен 136.6 миллион қаржы қарастырылды. Сондай ақ қосымша қазір кезде компьютерлер алынуға жұмыстар жалғасып жатыр. 1 қыркүйекке дейін 26 мыңнан астам компьютер алынатын болады, таратып мектептерге үлгереміз деп отырмыз. Айта кету керек, биыл өңірде 423 білім беру нысаны жөндеуден өтті. Бұл үшін өткен жылғыдан 5 есе артық, яғни 11 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсалды. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24. Конституцияның мазмұны уақыт талабына сәйкес жетіліп, жаңартылып отырады. Бұл заңды құбылыс. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Президент Конституцияның 25 жылдығына арналған халықаралық конференцияға қатысты. Онлайн форматта өткен жиында 6 шағын елдердің білікті сарапшылары да өз ойын ортаға салды. Олар не деді? Толығырақ әріптесім Дастан Сейілханұлы айтсын.
Аталы сөзге тоқтаған еліміз, ежелден солай, ұшса құз қанаты талатын, жортса құлан тұяғы тозатын алып атырапталып жатқан біздің елде бірде-бір түрме болған жоқ. Аузы дуалақ сақалдар тентегін тезге, тентірегенін жөнге салып отыратын. Солардың айтқаны заң ет. Жарға тауланың түпті құяны тереңде жатыр, біз білетін бертіндегі сығана. Хандық дәуірде болғаны хақ, алаш ардақтыларда қазаққа ғамдасатын құжат әзірледі емес пе. Барлыбек барын салған сол жинақ қабылданбай кетті бірақ. Егемендік алған соңғана етек жеңді жинадық сөйтіп осыдан ширек қасыр бұрын ел болып конституцияны бірге қабылдадық. Конституция тәуелсіздігіміздің берік құқықтық негізін қалады. Адам және оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары мемлекеттің ең қымбат қазынасы деп жарияланды. Еліміздің аумақтық тұтастығы, қоғамдық келісім, саяси тұрақтылық, құқық үстемдігі және демократия қағидаттары бас құжатымызда айқын көрініс тапты. Конституцияда Қазақстан Республикасының жаңа мемлекеттілігін қалыптастыру үшін аса маңызды құқықтық, саяси және әлеуметтік экономикалық алғыс шарттар айқындалды. Бұрынғының сөзі мірдің оғында ет. Сірескенді елдіріп, трескенді тізерлетіп тастайтын. Қанда болғасын, қашанда әділдік іздеп жүреміз. Таразы басы тең тұрсын деп конституцияны қабылдады емес пе? Қарап отсаң, содан бері талай уақыт өтіпті. Біраз дүние өзгерген. Заманың түлкі болса, тазы болып шал деуші ме еді? Көптен қалмайық деп заңды да көш ілгері қылуға тырыстық. Ата заңымыз қабылданған ширек ғасыр ішінде үш конституциялық реформа жасалды. Бұл жұмысқа азаматтық қоғам кең көлемде атсалысты. Дегенмен, конституцияның жасампаздық әлеуеті әлі де зор. Әсіресе, қоғам тарапынан туындаған әлеуметтік, экономикалық және саяси сипаттағы талап тілектерге толыққанды жауап беретіндей мүмкіндіктері мол екені сөзсіз. Қоғам ішінде әлі де қыжыл бар. Ел көңілі толмайтын дүние көп. Саусақ бірікпесе, иненің де ілікпейтінін мына билік жақсы біледі. Сондықтан былтыр президент пәрменімен ұлттық сенім кеңесі құрылған, ел ішінен белсенділерді іріктеп алды, аз уақытта талай дүниені тындырып тастады, бірнеше заңды қабылдап та үлгерді. Парламент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің бастамасы бойынша бір қатар маңызды заңнамалық өзгерістерді қабылдады. Елімізде бейбіт жиналыстар туралы демократиялық тұрғыдан мүлде жаңа заң күшіне енді. Саяси партияларды құру және тіркеу үдерісі едәуір жеңілдетілді. Сайлаудағы партиялық тізімдерге әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Сондай-ақ жала жапқаны үшін қылмысқа тарту талабы алынып тасталды. Заң бәріне ортақ, шені мен шекпеніне қарап бөлмейді. Бәріміз бір ғана құжатқа бағынамыз дейміз. Бірақ тәртіпке көнбейтін, талапты табан астына салып таптауға дайын тұратындар кезігеді. Ондайда соңғы сөзді сот айтады. Конституциялық кеңесте заңның ел ішінде үстемдік құрын қамтамасыз етеді. Осы кеңестің төрағасы елбасының арнай жолдаған хатын оқып берді. Бүгінгі форум және өзге де осындай іс-шаралар өте маңызды. Олар конституциализмнің өзекті мәселелерін бірлесе талқылауға, мемлекеттің және халықаралық қоғамдастықтың тұрақты дамуы үшін конституциялық құрылыстың доктринасы мен тәжірибесін жетілдіруге мүмкіндік береді. Конференцияға қатысушылардың жұмысына табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Конституциялық кеңес биыл Азия конституциялық соттары қауымдастығы мен конституциялық бақылау органдарының Еуразиялық қауымдастығына төрағалық етті. Халықаралық конференцияға қатысқан шетелдік сарапшылар Қазақстан тарап атқарған жұмыстарға оң бағасын берді. Қазақстанның конституциялық кеңесі биыл екі бірдей әлемдік ұйымға төрағалық етті. Бұл үлкен жетістік. Әлемдегі басқа да қауымдастықтар бұл ұйымдармен санасады. Олардың адам құқығын сақтау ісіне сіңіріп жатқан еңбегі орасан. Шетел демекші, қазіргі конституцияны әзірлейтін кезде басқа елдер қайтып жатыр деді. Олардың құжатын көрдік, керегін түртіп алдық. Бірақ түбінде өзіміздің ұлтқа келетінін дайындадық. Енді соны сәт сайын
жетілдіріп отырамыз. Заңды өзгерту заман талабы өйткені. Дастан Сейілханұлы, Хабар 24. Бүгін Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев пен ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев кездесті. Мұны елбасының баспасөз хатшысы Айдос Үкібай твиттер парақшасында жариялады. Елбасы мен мемлекет басшысы алдағы уақыт өтетін саяси кеңес бюросының отырысында көтерілетін мәселелерді және партияның сайлауалды платформасындағы негізгі бағыттар талқылады. Сонымен қатар кездесуде дағдарыс кезінде елдің одан әрі дамуын қамтамасыз ету жайын айтты. Бүгін Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев, парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаевпен кездесті. Екеуі әңгімеде депутаттардың өңірлерге жасаған сапарының қорытындысын және жоғарғы палатаның алдағы сессиядағы жұмыс сапары талқыланды. Бұдан бөлек елбасы мен сенат төрағасы елдің әлеуметтік, экономикалық даму деңгейін арттыруға бағытталған бастамаларды заңнамалық тұрғыда қамтамасыз ету бойынша да пікір алмасты. В 2020 жылда ел президенті волонтерлар жылы деп белгілегені аян. Жолдауда айтылған тапсырмаға сәйкес, байыл жамылдық еріктілер 9 бөлімнен тұратын 21 жоба бастап, жүзеге асырып жатыр. Әсіресе волонтерлардың індет белең алған кездегі еңбегі ерен. Жастар қазір тағы бір тың әлеуметтік жобаны қолға алды. Олар Қордай ауданындағы 3 ауылдың тұрғындарына мемлекеттік тілді үйретіп, дәріс беріп жатыр. Жыл басынан бері әулеталық волонтерлар 700-ге тарта іс-шара ұйымдастырды. Оған 6000-ға тарта ерікті жұмылды. Қазір жастар тілдер саябағы әлеуметтік жобасын жүзеге асырып жатыр. Олар еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған волонтерлармен бірігіп, мемлекеттік тілді тегін үйретеді. Студент жастар жергілікті 6 мен 65 жас аралығындағы тұрғындарды жинап, ағылшын, француз сияқты шетел тілдерін үйретіп дәріс береді. Әсіресе мемлекеттік тілге басымдық беріліп отыр. Ұйымдастырушылар жазғы маусымда 1000-ға тарта адамды қамтыған, жалпы 150 адамнан құралған еріктілер тобының жобасы Қазақстан бойынша 30 ауылда қолдау тауып, жүзеге асты. Ешқандай тапсырмасыз, тек қана ойын түрлері арқылы өзіміз методикамыз бар, сол арқылы оқытатын боламыз. Негізгі мақсат біз мемлекеттік тілді дәріптегіміз керек. Өйткені жергілікті дүнген халқына қазақ тілі өте керек болып жатыр. Біздің методиканың ерекшелігі біз жекелей қызықтыру арқылы, қоздыру арқылы баланы және топты бір үлкен басқа бір бағытқа бағыттауға болады. Сол бағыттау арқылы біз баланың негіз мотивациясын ашамыз. Аймақта сондай-ақ президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет қалыптастыру жөніндегі тапсырмасына ерекше басымдық берілген. Өңірде мемлекеттік мекемелер қызмет көрсетудің сервистік форматына көшіп жатыр. Бүгінгі күнге дейін Тараз қаласында 2 және 6 ауданда сервистік әкімдік жұмысын бастады. Солардың бірі Байзақ ауданында ашылды. Мектепті енді алып жатырмын да, балаларымыз больницаға тіркеп жатыр. Соған күлші ашып берді баға. Больницалар сойға келген. Енді бұл кісіде қандай мәселе болып тұр? Енді мәселе күліш ашылмаған. Енді күліш ашылу керек, мына жерден қазір күліш ашамыз. Сол үшін келіп тұрмын енді. Күліш ашқаннан кейін жаңа анау медицинский прикрепление дейді, соған қойып тіркеп береміз. Иә, иә. Болды. Яғни осы қайда бар, больницаға бармай-ақ осы жерін тіркесе болады. Күлішті алуға да болады. Бұдан былай Шалғай ауылдың тұрғындары аудан орталығына келгенде әр жерде орналасқан бөлімдерді іздеп сабылмайды. Барлық жұмысты бір ғимараттан бітіріп шығады. Келушілер жер, тұрғын үй, әлеуметтік салалар мен құрылыс, жол сынды мәселелер бойынша қызмет ала алады. Сондай-ақ күту залы, тегін Wi-Fi мен арнайы өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы бар. Бұл мемлекеттік қызметтің сапасын көтеріп, халықтың цифрлық сауаттылығын арттыруға мүмкіндік береді. Ең бастысы сервистік әкімдікте мемлекеттік қызметтерді көрсету кезінде жемқорлық әрекеттеріне жол берілмейді, дейді мамандар. Мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын мемлекет қалыптастыру концепциясының аясында барлық мемлекеттік мекемелер өзінің жұмыс формасын сервистік форматқа көшіру тапсырмасы берілген болатын. Міне осының айқын көрінісі бүгін көріп отырсыздар. Халықпен тығыз байланыста болатын бөлімдер өзінің қызмет көрсетулерін бір жерде кешенді түрде көрсетті. Яғни осы сервистік әкімдікке келген тұрғындар, өзінің бір мәселесімен келген тұрғындар бірнеше мәселесін осы жерде шешіп кетуге барлық мүмкіндік жасалған. Қазір облыстағы 10 ауданның 6-ауындағы мемлекеттік мекемелер сервистік қызмет форматына көшті. Қалған Жамбыл, Жуалы, Тұрар Рысқұлов және Шу аудандары жоспар бойынша қазан айына дейін қамтылады. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, Хабар 24. Қадірлі көрермен, арнамызда қазір жарнама, аз уақыттан соң қайта жолығамыз.
жаңалықтарымызда жалғастырамыз. Қорғаныс министрлігі отандық өндірушіден 90 арлан бронды техника сатып алды. Жыл соңына дейін тағы 30-ын алу жоспарланған. Бұл туралы қорғаныс министрінің орынбасары Руслан Шпекбаев хабарлады. Бұдан бөлек вице-министр Қазақстан Промоун инженеринг компаниясы бақылау кеңесінің төрағасы Айбек Барысовтың президент Қасым Жомарт Тоқаевқа жасаған үндеуіне қатысты мәлімдеме жасады. Руслан Шпекбаев бұл жағдай министрлік тарапынан алаңдаушылық тудырғанын хабарлады. Сондай-ақ ол бюджеттің қысқартылуына қарамастан ведомство отандық өндірушілерді қолдайтынын алға тартты. Мысалы, келесі жылдың соңына қарай қорғаныс министрлігі 131 арлан бронды машинасын сатып алады. Ал Барыс бронды машинасын сатып алу зауыттық сынақтар аяқталғаннан кейін және оның бәсекеге қабілеттілігін тексергеннен кейін қаралмақ. Бұдан бөлек вице-министр Қазақстан Промоун инженеринг пен министрлік арасындағы келісім туралы да атап өтті. 2017 жылы қорғаныс министрлігі мен Қазақстан Парамаунт инженеринг арасында меморандум жасалды. Келісім бойынша министрлік 2030 жылға дейін 274 арлан және 106 барыс техникасын сатып алуды көздейді. Бұл құжаттың заңды күші жоқ болса да, қорғаныс министрлігі өз міндеттемелерін орындайды. Бүгінгі таңда біз 90 арлан бронды машинасын сатып алдық. 2020 жылдың соңына дейін тағы 30-ын алу жоспарлануда. Қазтрансойл компаниясы тағы да мәрттік танытты. Мұнай тасымалдаумен айналысатын мекеме өкпені жасанды желдететін 68 аппарат сатып алды. Енді соны елдегі ауруханаларға таратып жатыр. Қажет құрылғы қай өңірлерге жеткізіледі? Әріптесім Дастан Сейілханұлы айтып береді. Қазір бұл орталықта індет жұқтырған 10-даған науқас жатыр. Дәрігерлер 6 адамның жағдайы аса ауыр дейді. Өкпені жасанды желдету аппаратына қосылғандары бар. Қазтрансойл компаниясы осыны ескеріп ауруханаға 3 бірдей құрылғыны жеткізіп берді. Количество аппаратов у нас достаточно. Біздің ауруханада өкпені жасанды желдетуге арналған 10 аппарат бар. Солардың біразы ескірген. Қазір жаңасына келіп жатыр. Мұны көріп қуанып қалдық. Науқастарға көп көмегін тигізеді. Мұнай тасымалдаумен айналысатын компания 68 аппарат сатып алған. Ол үшін 1 миллиард теңге жұмсапты. Қажет құрылғылардың барлығын енді өңірлерге таратпақ. Алдағы айда үлестіріп бітеді. Компания өкілдерінің айтуынша, мұндай көмек Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының қолдауымен ұйымдастырылды. Было принято решение выделить адресную спонсорскую помощь. Министрліктен медициналық жабдыққа мұқтаж орталықтардың тізімін алдық. 50 аурухананы осындай аппаратпен қамтуды көздеп отырмыз. Қазірдің өзінде Алматы және Шымкент қалаларында орналасқан емдеу мекемелеріне қажет құралғыларды жеткізіп бердік. Алда күз келеді. Індет қайта өршиді деп жатыр. Сондықтан мұндай аппараттар ауадай қажет болады. Адам өміріне араша түсуді мақсат еткен компания қайырымдылық жасауды жалғастыра бермек. Дастан Сейілханұлы, Наурыз Базаров, Хабар 24. Коронавирустан кейін туберкулез өршуі мүмкін. Бүгін Көкшетаудағы Қазақстан коммунистік халық партиясының өкілдері мен аталған аурудың алдын алуды көздеген игілік қоғамдық қоры осындай мәселе көтерді. Облыстық туберкулезге қарсы диспансерде өткен жиынға аймақ дәрігерлерінен қатар осы саланың республикаға белгілі мамандары онлайн режимде қатысты. Конференцияны ұйымдастырушылардың айтуынша, туберкулездің көбеюіне адамдардың әлсіз иммунитеті себеп болу мүмкін. Өйткені қазір көп адам жұмыссыз, сондықтан тиісті тамақ пен қажетті витаминдерді уақытында тұтына алмайды. Бұл тұста әсіресе тұрақты мекенжайы жоқ, далада түнеп жүрген үй-күйсіз жандардың жағдайы өте қиын дейді мамандар. Сондықтан оларда осы бастан қамқорлыққа алу қажет. Мүмкін қолданыстағы заңнаманы өзгерту керек шығар. Әлде үй-күйі жоқ жандарды қамқорлыққа алу үшін бөлек заң шығару қажет болар. Не де болса осы салаға қатты көңіл бөлуіміз керек. Себебі ауруға алдымен солар шалдығуы мүмкін. Бүгінгі жиында айтылған пікірлердің барлығы жиналып біздің депутаттарға жолданады. Одан әрі бұл мәселе үкіметтік деңгейде көтеріледі деп сенеміз. Праймерде жарияланғаннан бері Қостанай облысында партия ішілік іріктеуге 832 адам тіркелген. Соның 608-і өзін-өзі ұсынғандары. Сайлауға түсетін кандидаттарды таңдаудың мұндай әдісі Нұр Отан партиясы мүшелерінің арасында үлкен қызығушылық тудырды.
Әсіресе жастардың белсенділігі жоғары. Праймериз кезілген кандидатқа өз ойын ашық айтып, қабілет қарымын танытуға үлкен мүмкіндік. Және елді мекендердегі өзекті мәселелерді көтеріп, оларды шешу жолдарын анықтауға септігі мол. Сондай-ақ бұл саяси белсенді топтың жаңа шоғырын қалыптастырудың тың жолы. Қазіргі кезде партия жақтастары тәуелсіз бақылаушылар өңірлерді аралап, елімізде алғаш өткізіліп отырған праймериздің мән маңызын түсіндіріп жүр. Жалпы жерлік жерде болсын, мынау маслихат депутаттары бір нотариалды орган қайналып кеткен. Көріңіз, әкім бюджетін бекітіп береді, бірақ мәселелерді көтермейді. Бұл белгілі бір деңгейде мынау саяси жүйені жаңарту керек, жаңа жас кадрлар керек, жас көзқарасы бар, жаңа тұлғалар керек. Соларды көтеруіміз керек, соларды шығаруымыз керек. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қостанай облысында егін орағы қыза түсті. Бірақ кейбір диқандар күзгі жиын терімге білек сыбана кірісе алмай отыр. Жауын шашынға байланысты Ұзынкөл ауданы алқаптарындағы жұмыс уақытша тоқтаған. Соңғы аптада аймақта мол көлемде ылғал түсті, танапта жатқан астық дымқыл. Сол себепті сапасы да төмендеп барады. Құрғақшылықтың кесірінен биыл Ұзынкөлде астық ерте пісіп жетілді. Сәйкесінше орақ науқаны да мерзімнен бұрын басталды. Бірақ жиын терім тоқтап тұр. Алқаптағы техника да қаңтарулы. 10 күн бойы жауған жаңбыр науқанды жалғастыруға мұрша бермей жатыр. Жауын шашын көп түскендіктен бидай басы кеппей тұр. Сәйкесінше оның құрамындағы заттар сумен шайылып кетеді. Содан сапасы нашарлайды. Одан қалды өніп кететіні де бар. Мұндай мәселеге былтыр оңтүстік аудандар тап болды. Осыған байланысты элеваторларда тыңғылықты дайындық үстінде. Ұзынкөлде астық қабылдайтын үш нысан бар. Ең ірісі Троебратный ауылында орналасқан. Ол бір жарым жыл бойы тұралап қалды. Қожайыны шығынға батып банкрот жариялаған. Енді қалпына келтірілген нысан 60 мың тонна астық қабылдауға әзір. Бидайларды жаңағы құрғатуға дайынбыз. Тарифтер қатты өзгеріс болмайды деп ойлаймын. Сол бұрынғы тарифтер қалуы мүмкін. Қазіргі уақытта 72 адам жұмыс істеп жатыр. Лабораториямыз бәрі дайын адамдарымыз. Аудан бойынша бил 304 мың гектарға дән егілді. Астық шығымдылығы былтырғыдай гектарынан 13 центнерден аспайтын шығар дейді мамандар. Бізде бидайдың орташа өнімділігі 20 центнерден кем болмайтын. Шілде айындағы шіліңгір ыстықтан қамбамыз тағы толмайды. Майлы дақылдар бойынша да жағдай көңіл көншітпейді. Әр гектарынан шамамен 6 центнер жинайтын түріміз бар. Апта соңына дейін жауын шашын басылып, күн ашық болады дейді синоптиктер. Сол себепті Ұзынкөлдік шаруаларға ауа райы жақсы болып тұрғанда ширақ қымылдауға тура келеді. Жалпы Қостанай облысының диқандары биыл 4,5 миллион гектар алқаптан өнім алуды көздейді. Бүгінде оның 18% қамбаға қойылған. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24. Биыл Ақмола облысы 5 миллион тоннаға жуық астық жинауды жоспарлап отыр. Бүгін ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров егістік басында болды. Бұланды ауданының ірі аграрлық кәсіпорнының жұмысын көріп, диқандармен кездесті. Әріптесім Гүлзия Нақыпқызы сабақтайды. Көкке де шөпке дәнді дақылға толы арқаның кең даласы. Бұл сар даладан ексе егін бітік шығады. Соған дәлел осы егістік алқабындағы бидай өнімі. Ауыл шаруашылығы министрлігінің болжамы бойынша биыл еліміз 18 миллион тонна астық жинауды көздеп отыр. Дегенмен ауа райының қолайсыздығы да егінге өз кесірін тигізіпті. Бүгінгі күні мына бидайдың көлемі азайып келе жатыр, оның орнына мына майлы дақылдардың көлемі көбейіп келе жатыр. Мысалы, бүгінгі күні майлы дақылдардың көлемі елімізде 3 миллионға жетіп қалды. 3 миллионға жетіп қалды. Ал кезінде ол 400 мыңнан аспайтын. Сондықтан қазір мына жаңағы табысы көп түсетін сол майлы дақылдарға көп көңіл бөлініп жатыр. Егін жинау жұмыстарын жүргізу үшін еліміздің фермерлерінің елгінде 145 мың трактор, 38 мың комбайн, 39 мың жүк көлігі бар. Олардың басым бөлігі күндіз-түні тоқтамай жұмыс істеуде. Министр егістік басында егіншілердің проблемасын өз ауыздарынан естіді. Қандай сұрақтарыңыз бар? Не керек? Ендігі жылға не керек? Ендігі жылға бізге 7 километр асфальт керек. Децентральный сол керек асфальт. А қалғаны? А қалғам так бәрі бар. Жанармай. Бәрі бар, да. Сондай-ақ сапар барысында министр өсімдік майын өндіретін зауыттың құрылысымен де танысты. Жобаның құны 4,12 миллиард теңге. Тәулігіне 600 тонна өнім өндіретін зауыт 30 тұрғынды жұмыспен қамтитын болады.
Бұланда аудандағы құс шаруашылығы кешенінің бірінші кезегі осыдан 2 жыл бұрын пайдалануға берілген еді. Ал биыл екінші кезеңдегі құрылыс аяқталса, құс фабрикасының қуаты жылына 50 мың тоннаға дейін артатын болады. Гүлзен Ақыпқызы, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Жаңалықтарымыз осымен тәмәм. Қадірлі көрермен, бетперде тағып, арақашықтық сақтауға шақырамыз. Жақыныңызға жанашыр болыңыз.